Жоғары технологиялардың жаршысы IT-News бағдарламасы. Бүгінгі бағдарламамыздан мотоспорттың болашағы мен Еуропаға шығатын Tesla Model 3 туралы білетін боламыз. Сонымен бірге Apple құлаққаптарының жаңа нұсқасымен танысамыз. Өздеріңізбен бірге мен Ернар Тайжан кеттік. Мотоспорттың болашағы 2050. Tesla және басқа да автокөлік өндірушілер электр қозғалтқыштары бар көліктердің жаңа үлгісін ұсынды. Британдық McLaren фирмасы жарыс автомобильдеріне қатысты болашақта Формула 1 чемпионаты туралы да айтты. Бұл 10 жылдан астам уақытта іске асқан жасанды интеллектті автомобильдер мен ұшқыштардың жаңа түрі. Сондай-ақ ұйымдастырушылар бұл көліктердің эмоционалдық жағдайын көрсететін арнайы дисплейлер іске қосылған жағдайда жарыс ерекше қызықты болады деп санайды. Концепті экстрим деп атады. Компанияның хабарлауынша, Формула 1 автокөліктері жылдамдықты сағатына 500 км дейін жеткізе алады. Қазіргі заманғы өлшем бойынша бұл фантастикалық көрсеткіш. Формула 1 электр қозғалтқыштары зарядтауды талап етпейді және питлейн аймағындағы жарыс кезінде тез іске қосылады. Автомобиль баяу қозғалатын болса, көбірек заряд алады. Тағы бір ерекшелігі, ұшқыштар алдында келе жатқан автокөліктердің зарядын ұрлай алады. Сондай-ақ болашақта үлкен шиналарды ауыстырмауға болады. Өйткені олар өздігінен қалпына келтіріледі. Ұшқыштың кабинасы толық жабық болады. Себебі шабандоздар көлікті 500 км/сағат жылдамдықта арнайы қорғансыз жүргізе алмайды. Дүйсенбі күні Tesla Еуропадағы Model 3 электр седанын жеткізуді бастау үшін реттеуші органдардың мақұлдауын алды деп хабарлайды Bloomberg. Dutch Authority өкілетті органдардан рұқсат алғаннан кейін компания ақпан айында Model 3-тің батарея нұсқасын жеткізуді жоспарлап отыр. Мұны еуропалық клиенттер асыға күтуде. Олардың көпшілігі 2016 жылдың басында 3-ші моделін пайдаланды. Tesla жаңа үлгіні жариялағаннан кейін 7% қызметкерлерін қысқартты. Бас директор Илон Маск қызметкерлерді жұмыстан босату компания қосымша қаржыны үнемдеу үшін қажет екенін айтты. Себебі олар Model 3 үлгісінің арзан нұсқаларын шығара бастады. Tesla еуропалық клиенттер үшін басқа да жақсы жаңалықтармен бөлісті. Сейсенбі күні Twitter-де компания автокөліктердің жаңа функциясын жасауға уәде берді. Ал Navigate 10 автопилот жақында Еуропа аренасына шықпақ. Tesla автокөліктері қозғалыс жолақтарын оңай өзгертеді және жүргізушінің бақылауымен таш жолға шыға береді. Ал 2018 жылдың 1990-да компания 2019 жылы Еуропа автокөліктерінің жеткізілуін 100%-ға дейін кеңейтуді уәде берді. DigiTimes есебіне сәйкес Apple AirPods 2-ні 2019 жылдың бірінші жартысында шығаруға дайындалуда. Компанияның сымсыз құлаққабының жаңа моделіне арнайы денсаулық мониторингі деп аталатын функцияларды енгізетін болды. Bloomberg бұған дейін жаңа жоғары сапалы AirPods-ты 2019 жылдың маусым айында шығарғанын хабарлады. Бұл баяндамада жаңа AirPods 2019 жылдың басында сатылымға түседі. Құлаққап шуды басу, су өткізбеушілік және диапазонды үлкейту мүмкіндігіне ие. Bloomberg сондай-ақ Apple-дың келесі буындығы AirPods биометриялық датчиктерінде іске қосу мүмкіндігінде зерттейді. Бұл құрылғыға жүрек ырғағының мониторы сияқты денсаулыққа байланысты функциялар да қосады. Жақында Apple-дың бас директоры Тим Кук CNBC арнасына берген сұхбатында осы функциялардың пайдаланушылардың денсаулығы үшін қаншалықты маңызды екенін айтты. Сонымен IT-әлем және технология саласындағы жаңалықтар легі осындай болды. Бағдарламамызды әдеттегідей abctv.kz сайтына және YouTube желісінен көре аласыздар. Дамыған заманмен бір арнада болайық.